бірақ ресми Вашингтон Сирия дағдарысына қатысты келіссөздерге бақылаушы ел болып қала бермек. Бұл турасында бүгін ақштың Қазақстандағы елшісі Джордж Кролл мәлімдеді. Қазіргі жағдайда Ақ үйдің ұстанып отырған саясаты біреу, ол Сирия дербестігін сақтай отырып соғысты тоқтату. Бұл Астанада өтіп жатқан диалогтардың арқасында қол жеткізілуі мүмкін, дейді елші. Сондай-ақ елші ақштың Сирия аумағындағы Даиш лаңкестік ұйымдарының көзін жойып бітімгерлік орнату жолында аянып қалмайтынын жеткізді. Right. Well, you know, we knew that. Біз Астанада өткен келіссөздерге ұйымдастырушы ретінде араласуды қаламаймыз. Тиісінше бақылаушы ел болып қалуды көздейміз. Сирия өз проблемасын өзі ғана шеше алады. Ең бастысы қан төгілмей бейбіт жағдайда шешілуіне мүмкіндік жасау. Біз Женева процесін қолдаймыз. Кезекті отырысы нәтижелі болады деп сенемін. Сондай-ақ Джордж Кролл Астанадағы Экспо 2017 көрмесіне ақштың дайындығы жайында да айтып берді. 1000 шаршы метрден асатын павильонда олар шексіз энергия тақырыбын қаузамақ, 4-ші шілде күні Американың ұлттық мейрамына сай арнайы шоу ұсынбақ. Кроллдың айтуынша, көрме кезінде сан алуан өнертапқыштар еңбегімен инновациялар көрсетіледі. Дегенмен ақштың тарапынан келетін делегацияның құрамы әлі анықталмаған. Ал жұмыс кестесінің тығыздығына байланысты Дональд Трамптың келе алмайтынын жеткізді. Айта кетейік, көрмедегі павильондар еліміздегі америкалық компаниялардың есебінен қаржыландырылады.